Сәлеметсіздер ме, әріптестер? Мен Өтелгенова Ұлдана Жолболды қызы. Сіздермен өз тәжірибелік жұмысыммен бөліскім келеді. Мен Блум түймедағын сызбаға салдым. Қазақ тілі пәнінде оқушылардың білімін жинақтау мақсатында және бір жүйеге келтіру мақсатында пирамида әдісін пайдаландым. Бұл әдіс мен үшін өте тиімді болды. Сұрақтар арқылы жетелей отырып, оқушылардың білімін тиянақтадым және бағалауды да қостым. Жұмыс тәжірибем маған өте ұнады. Сұрақтарды өзгерту арқылы біз өз тәжірибемізге өзгерту енгізе аламыз. Алдағы уақытта бұл әдісті басқа да пәндерге қолданғым келеді. Пирамиданың бірінші деңгейі бойынша сөзді септеу. Мен ана сөзін таңдап алдым. Атау септігі – ана. Ілік септігі – ананың. Барыс септігі – анаға, табыс септігі – ананы, жатыс септігі – анада, шығыс септігі – анадан, көмектес септігі – анамен. Екінші деңгейі сөз тіркесін келтіру. Атау септігіндегі ана сөзіне сөз тіркесін келтірдім. Ардақты ана – асыл ана. Үшінші деңгейі бойынша сөйлем құрау. Ана – ең қасиетті есім. Бәрі келді, ана туралы әнді керемет орындадың. Сіз менің анамды танисыз ба? Төртінші деңгей бойынша мәтін құрау. Мен ана тақырыбында пайымдау мәтінін құрастырдым. Ана әлемдегі ең ұлы, ең қасиетті есім. Бұл үш ағарыптен тұратын сөзді бар бала алғаш рет көзін ашқанда айтады. Адам жасына қарамастан, ол өмір бойы анасын қорыққанда не қаймыққан кезде іздейді. Біз анамызды сыйлап, құрметтеп, өміріміздің соңына дейін жақсы көріп өтуіміз керек. Себебі олар біз үшін көп нәрсені зая етті. Осынау жарық дүниеге әкелді. Сол себептен де бұл есім біз үшін бірінші орында тұруы қажет.